Міржақып Дулатов жазады. Қыс бойы ақ кебінін жамылып, өлім төсегінде жатқан табиғаттың, жанды жансыздың тірілуі кімнің де болса, көңіліне шаттық беретіні анық болса, тіршілік жағынан қыстың өтуіне, жаздың жетуіне қазақтан артық тілектес, қазақтан артық қуанатын ел жоқ деуге саяды. Иә, көңілге қуаныш ұялатып, наурыз айы келгенде бар жоғын түгендеген жұрт бір-бірінің үйін аралап көрсет. Бұл күні әр адам мүмкіндігі болса, ауыл-ауылды шарлап, ақ тілегін білдіруге тырысқан. Ренжіскен жандар татуласып, өкпесін ұмытқан. Табиғаттың тылсымы мен ғалам ғажайыптарын бойына жиған наурызда бабаларымыз жыл бас деп санайды. Мәшһүр Жүсіп, наурыз қазақтың қазақ болғалы сыбағасына тиген жалғыз мейрамы деп бағалайды. Дүние жаңарып отқанға, жаңа жыл келгенге халық қуану керек. Сонда мәшһүр айтады, ең кедей деген үйдің өзінде дейді, қойдың бір басын сақтап қояды дейді. Сөйтіп қазан көтеріп дейді, бұл жылдың келгеніне қуану мейрамы. Жылда соны сезіп дейді, сезіп халықтың қуанып отқанын сезіп, сол қуанышына орай оларды қолтығына қысып дейді, сол жылы тарықтырмай, ашықтырмай берекеге, мосылыққа бөлейді дейді. Халқымызда наурыз айының келгендігін білдіретін жанды жансыз нышандар бар. Тіпті атадан наурыздың келгенін балықта сезеді деген тәмсіл қалған. Бұдан басқа бұл кезде Самарқанның көк тасы ериді деп те айтады. Бірі наурыздың нышаны жыл құсы наурыз көк десе, бірі бәйшешекті жаңарудың, тазарудың, мерекенің басталуының белгісіне балайды. Ал кейбір адамдар жылдың басы балпақ тышқанды да наурыздың бір нышаны деп біледі. Ал сіздіңше ұлттық мейрамның нышаны қандай болу керек? Наурыздың нышаны меніңше бұл жерде мынау мәшһүр Жүсіп атамыз айтады, өзі мынау диірменнің бел ағашы сияқты, өзі 12 жанары отырады дейді өзі. Бар ғой диірмен, әлгі су диірмені бар ғой, сол наурыздың нышанда негізінен сол жануарлар бейнелену керек. Сол қазір мысалы қандай жануар кіріп жатыр мысалы? Бұл сол жануардың таққа отыруы дейді. Біз ауытқымауымыз керек. Табиғаттың таңғажайып күйге еніп, өзгеруі суретшілерге ерекше шабыт берер анық. Белгілі суретші Алмас Сырғабаев наурыздың нышанын былайша бейнелейді. Суретшілер 50 мыңнан астам түсті айыра алатын қабілеті болады екен басқа. Музыканттар мысалы көктемде жаңа келетін құстардың дауыстарын қалай тыңдаса, суретшілер де сол жаңа бүршік жарып жатқан бір тіршілікті, бояуларды музыка арқылы қабылдайтын бір қасиеттері болады. Менің ойымша жалпы қызғалдақ көктемнің символы, жалпы қазақ даласында өте көп жерінде кездесетін қызғалдақ бұл көктемнің бір таза, бір ерекше мезгіл екенін көрсетеді деп ойлаймын. Жалпы суреттегі композициялық шешім, қошқар мүйіз, нәзіктік, бір таза бояуларды қолданған себебім, тап-таза бір жаңа бояулар кеп қосылып, жаңа тіршілік басталып жатыр дегендей бір сезімді, ойды береді деп ойлаймын. Жалпы қазақ ерекше, біздің ұлттың ерекшелігі, жалпы төрт түрік малға да ерекше мән береді. Бұл жерде жылқының шабысын, судың толқынын көрсетуге тырыстым. Күн мен түннің теңелетін уақыты, жалпы тіршілік жаңадан, жаңа бір өмірін бастайтын. Ақ басты шыңдар ол таза бояуларымен еріп, таза бір асқарлықты, биіктікті көрсетіп тұрсын деген оймен салынған иллюстрациялық шығарма. Қолды құрықтан, күнді сырықтан босатып, барлық тіршілікке еркіндік, кеңшілік беретін, ішкі өкпе ренішті тарқатып, үй жай, ауыл аймақты тазартатын наурызды еңбек мерекесі, татулық пен молшылық мейрамы десек артық болмас. Ұлтты ынтымаққа бастайтын наурыз қай кезде де жақсылықтың, ізгіліктің нышаны болсын деп тілейміз.